Так, барлықтарыңа сәлем, достар. Сендермен бірге мен, Адлайда. Короче, өткендегі видео, Қараммен түскен видео нормально шықты деп ойлаймын. Короче, мен сендерге комментарияға жазып кетіңдер деген болатын, қандай ютубермен видео түсірсем болады деп. Мен қазір білмеймін, кіммен видео түсіретіні, ешкім жоқ, друзьямда вообще ешкім жоқ десем де болады. Хинатамен түсірейін десем, өздерің білесіңдер, Хината бізде өкінішке орай кетіп бара жатыр. Қайда десеңдер? Байға. Кім біледі, сол біледі. Ал енді кіммен түсірем? Так, Арекемен түсірейін десем, Арекенің аккаунтына басқа біреу отырған сияқты. Қарамын АФК емес па, ол стримде отырған сияқты ма? Қазір көрейік, достар. Алло, дауысым естіліп тұр ма? О, какие люди. Да-да, естіліп тұр. Стримде отырған жоқсың ба? Жоқ, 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 стримде отырған жоқпын. Мен видео түсіретін адам таппай жатырмын, Қарам, түсіресің ба? Давай, давай түсірейік. Қандай видео? Білмеймін, бір ультиматум ойнап, бірдеке желанияға ма, бірдеке істеп ойнайық. Кстати, тұра тұр, мен бір нәрсе көрсетейінші саған. Так, не көрсетесің? Вот. Ойбай! Қалай былай істеп, нормально ма? Не, дайындап қойғансың ба? Арам, сен мені изучить етіп қарағансың ба? Жоқ, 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 мен сенікіндей сет құрап алдым сразу. Ұмай, қалай тез? Өтірік мынау, сенбеймін мен мынаған. Ну, ей, серьезно айтып тұрмын мен. Раяна, білесің ба, мен саған репост жасап, анау мынау бәрі айтып тұр ғой. Иә? Сол не үшін екенін? Жоқ, білмеймін. Чо за репост? Білмейсің ба? А, типа, ана комментария ма, жаралы жүрек жазып жүрген? Оны түсіне қоймадың ба не сен? Жоқ, түсінген жоқ. А чё, не болды? Айтқым келмей тұр. Білмеймін, бір ай болды ғой, по идее, сен сөйтіп жүргеніңе. Сен видео қосып отқан жоқсың ғой, главный? Жоқ, видео қосып отқан жоқпын. Онда, Раяна, білесің ба, сен маған ұнайсың бұрыннан бері. Білмеймін мен сен. Мен жігітім бар ғой. Қойшы, серьезно? Иә, жігітім бар ғой. Сен білмейсің ба не? Сен сол видеоның астына тоже жаралы жүрек қойдың емес па? Ема, не деймін енді басқа? Так, бұрыннан, негізі қарамайды деп ойлағам мен ше. Содан? Сол қазір қарайды деп ойлап отырсың ба енді? Ничего, жігіттің не стена маған? Еще как стена. Смело. Сен ледиң қайда, ледиң? А, ол жайлы сұрамайық. Чо, ледиң қарамай кетті ма? Жоқ, ей. Енді? Енді? Ол кейін айтып берем саған өзім. Давай, ютубқа видео түсірейік, короче. Давай онда бүйтеміз, Раяна. Ау. Бүйтеміз, типа, қазір екеуміз ультиматум бірге бір шығамыз. Аха. Кім ұтылады, сол желание қояды. И типа мен саған типа былай айтамын, сразу айтып қояйын. Жігітің не стена деп айттым ғой мен саған жаңа. И если сен мені ұтсаң, сен мені очаровать етесің дальше. А егер мен ұтсам, сен маған шанс бересің. Қалай былай? Ойбай, жігітім ренжиді ғой мынадан кейін. Мен смело өзіме уверен, чё там? Давай көрейік енді, ойнап көрейік бірінші, бірақ мен жақсы ойнаймын сенен. Дайынсың ба? Вот көреміз қазір. Давай, дайынмын. Мен комната аша беремін ше. Қызық болайын деп тұр, қызық болайын деп тұр, ема. Так, кеттік ал. Дискордқа кір, Қарамын. Кеттік ал, достар. Білмеймін енді, мен бұны желаниясын орындай алмаймын, бірақ байқап қарасаңдар, мен жігітім бар. Алло, Дискордқа кірдің ба? Алло, мына Дискордқа кірмеген ба? А, ДС кір деп жазып жіберейін. ДС кір. Так, Дискорд, Дискорд. Сөйлесіп ойнау керекпіз ғой, Давайте сөйлесіп ойнайық лучше. А чё Дискордқа кірмей жатыр? Ал, достар, бізде басталды. Ал, бісміллә деп бастайық. Бісміллә, мені Free Fire'да лақтырмаса екен. Әумин. Сен үшін до конца деп қоясың жаңағы. Ой, оттамашы. Қашаннан бері? Сен қашаннан бері подкаст істейтін болғансың маған? Бұрыннан бері ғой деп ше. Құрсын. Мына видеодан кейін Қарамын плюс Адлайда болып жүрмесін. Армашок қайда деп жазып кетпесін видеодан кейін. Мә саған подарка. Леди. Ой, ё-моё, ондай бола ма не? Иә. Где ты теперь? Ал басты сен дегенмен жүрмін де. Қайдасың? Жүрмін ғой міне. Шықсай. Сен шықсай. Ема, кетпей қалды. Ойбай, анаң. Тоже кетпей қалды. Еттен ана қандай? Ё-моё! Мен мына стенканы ауыстырам деп ұмытып кеттім. Ема. Жатқан жатсын, жайлы болсын. В общем, шанс жоқ десе, короче. Шанс жоқ болады ау. Көреміз енді алдағы уақытта. Ай та тай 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 та тай та тай тай тай. Диглмен атсамайсың ау деймін да, по идее сен. Атсалам. Сен қозғалмай тұрсай. Атсамыз ғой. Ойбай. Не тығып тұрсың? Сен қорқып тұр мені. Шанстан айырылып қалдым ба деп. Шықсай бері. Шықпаймын. Шықсай. Ей, мал. Мә саған подарок ендеше. Ай, ё-моё. Албасты кетіретін жерде кетіре алмайсың. Мә саған подарка. Ей, мен айттым ғой, ойнамағаныма қанша күн болды менің. Е, оттама. Ол бағанағы видеода жап болсын. Ол оны айт, неме айтып отырсың ол? Тупой. Е, ұят болып қалды ғой, ұят болып қалды. Мен вообще Free Fire ойнамайын десей. Не екеуміз Диглмен құшақтасып жүрміз? Ё-моё, мен бот екенмін, оказывается, да? Позор болатын болдық, позор, позор. Жоқ, чат, достар, қараңдаршы. Мынандай бот тиктокер қалай тиктокер болып жүр? Айыбы, мен айтып отырсам, адам құсап бір ойнамағаныма көп болды деп. Достар, мені подписчиктерім қолдайды ғой да, по-любому. Бұл аспанда жүгіріп жүре берсін, достар. Мен саған подарка. Главное, победа деді ғой өзі. Бәлә, мен ұтылдым. Ұтылсай сен. Ё-моё. Ой, не істеп жатсың сен, ойнасай? Мен вообще ойнамай жатырмын, кәдімгідей еркекше саусақтарым андай төбеге шығуға үйреніп қалғандай. Ой, Алла. Бесконечно қойып беру керек еді саған комнатаны. Төбемде атысып жүрші едім. Қайдасың? Жүрмін, жүрмін. Упорыңа барсам айыр жердің сияқтысың. Ойбай! Не істеп жатсың? Ей, мен вообще кетпей жатыр оттяжкам, прикинь. Ай, молодец. Ема. Раунд берді ме, рахмет айт. У, аяғыңды ескертпесейші. Все, бас, ойбай. Айтып қояйын деп қалдым. Қой, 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 ұят болады. Тыныш, тыныш деп қойсай. Иә, тыныш, тыныш. Қайдасың? Қайдасың, не? Қате керем, о. А, мен сені көрдім, көрдім, көрдім қайда екеніңді. Е, болмайды олай. Болмайды. Смело болады. Болмайды. Афка болып қалдым ғой. Ей! Мә, DPI-імді ауыстырып аттым ғой. Мансой, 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 мансой. Ой, сорлы. Чего не выходим, пацан? Тактику показать тебе? Ну ладно. Ема, урон менен көп қалай? Не знаю. Басыңа бердім ғой только сен. Вообще. Серьезно? Қайдасың сен? Все, көрдім сені, сені көрдім. Ей, ема, тиін де қалды маған. Қайдасың? Все, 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 все. Ты меня дождись. Тығылып жүрмін сенен. Мал, ишак, рандомный хедшот болды ғой мынау Диглмен. Рандом болды, рандом болды. Мал. Ема. Достар, менде шанс бар уже. Екі катка нормально ойнасам. Ема. Мә подарка. А мен сені зажимать етем. Е, болмайды, болмайды, болмайды. Неғып болмайды? Болмайды. Ай, ё-моё, мен сығып қалдым. Ой, бір. Албасты артымнан до конца жүгірдің ғой, болмайды. Жүгірме артымнан. Мә, мен зажимать етіп алып кетем ба дегенім болмай қалды, ё-моё, ұят болып қалды ғой. Раунд беретін шығарсың, хотя 4-4 қылып. Бермеймін. Маған беріп жатырмын, рахмет айт. Сен беріп жатқан жоқсың, сен алып жатсың ғой хотя. Жоқ. Қайдасың? Так, так, так. Е, тығылып жүрмін сенен. Сен ПК-мен оп-оңай ойнайсың. А, все, көріп алдым, тауып алдым, тауып алдым сені. Болма сен тығылған жерің? Иә. Болмашы. Серьезно? Кесей? Сен шықшы бір рет, бір рет сен шықшы. Шықтым ал. Болмайды. Болмайды олай. Шықсай? Шықсай? Ей! Ей! Жай, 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 жай. Қорқайын дедім сенен. ЮМП алып алып. ЮМП-дің королевасы болып кеткенсің ба, немене бәле? Бля. Тамақ жеп отырып чухать етпедім ғой қарамынды. Сонымен мен сені отшивать еттім ба? Ұят болып қалды, иә? Давай тағы бір катка көрейік болмаса. Қойшы. Болмайды олай. Таныс берейін ба деп па? Тағы да бір каткаға. Ұят болып қалды, иә, ұят болып қалды. Достар, если қарамынға шанс бер, тағы да ойна десеңдер, давайте комментарияға жазып кетіңдер. Біз келесі видеода түсіріп салатын болайық. Давай солай болсын. Мә, достар, мені түсінен жасынар енді. 2 ай болды, 3 ай болды ойнамағаныма. Стримда тек қана аспанға ғана шығам десең. Иә, иә, стримда. Мен Free Fire ойнап жүрген жоқпын даже, достар. Мені түсінетіндер бар шығар, иә, арамызда. Шілей бұлай бот боламыз деп ойлаған жоқпыз енді. Нормально, нормально, хедшот қадам десей. Иә, мені біледі ғой, көбісі бұрыннан қарайтындар, рейтинг хайлайтты көргендер, отрядтарды айырғанында. Все, болды ма? Так, достар, все, осымен видео бітті. Если қарамынға шанс бер, тағы да ойнаңдар десеңдер, келесі ультиматумда ойнаймыз, келесі видеода. Давайте осы видеоны лайкын 10 000 лайкқа жеткізсек, лайк басып, подписка істейміз. Достар, мен негізі әшейін ұтыла салдым просто так. Ма, өтірікші.